Биыл Түркістан облысының құрылғанына 5 жыл толды. 5 жылда көне қаланың жаңа келбеті қалыптасты. Тарих, мәдениет, руханият туралы терең түсініктердің темірқазығы өзінің тарихи мәртебесін қайтарды. Әрі биыл еліміздің рухани астанасында айтулы кезеңде ұлттық құрылтай екінші рет шақырылды. Керуен көші тарихқа қарай бет бұрып, былтыр ұлттық құрылтай талай тарихи оқиғалардың куәсі болған Ұлытауда өтсе, бұл жолы халықтың талап тілегін жеткізу үшін азаматтар түркі жұртының қара шаңырағы Түркістанға келді. Еуропа мен Азияны тоғыстырған Ұлы Жібек жолының күретамыры бұл күні өткен мен бүгіннің байланысын үзбей қайта жаңғырды. Тіршілігі қайнаған Түркістан қазір туристер жиі келетін қала. Тура бір жылдан соң құрылтай мүшелері руханият ошағына жиналды. Мемлекет басшысы ұлттық құрылтайға қатысу үшін Түркістанға жұмыс сапарымен келді. Ұлытауда өткен ұлттық құрылтайдың алғашқы отырысына келер алдында мемлекет басшысы Жошы ханның рухына құран бағыштап, тарихи қадамның киелі жерден басталуын жақсырымға балаған. Ал биыл жиын алдында киелі Түркістандағы күллі түркінің рухани ұстазы Қожа Ахмет Яссауидің және осында жерленген тарихи тұлғалар рухына тағзым етті. Құрылтайға түрлі саланың әр буынның әр өңірдің өкілі келіп қатысқалы отыр. Оның құрамында 100-ден аса азамат бар. Құрылтай шақыру дәстүрін президент былтыр аға буынның да жаңаша ойлайтын жастардың да белсенді азаматтық ұстанымы бар адамдардың да идеясын ескеріп бір алаңда тыңдау үшін қайта жаңғыртқан еді. Құрылтай шақыру арқылы ежелгі дәстүр қайта оралғанымен бұл сән салтанатпен өткізетін той емес. Осыны еске салған мемлекет басшысы бабаларымыздың ұлттық құрылтайды сын сағатты шақырып кеңесе отырып бір тоқтамға келгенін мысал қалды. Кез келген өркениетті елде адалдық пен әділдіктің негізгі ұстаным екені түсінікті. Дегенмен бұл ұстанымға сай болу үшін қоғамның парасат пайымы терең болуы маңызды. Осыны меңзеген президент азаматтарды бірлесіп әрекет етуге шақырды. Әділетті Қазақстанды құру министрлер мен әкімдердің ғана міндеті емес. Оған бүкіл қоғам болып жұмылуымыз керек. Ал түпкі мақсатымызға жету үшін саяси экономикалық реформа жасау жеткіліксіз. Ең бастысы, әр азаматтың сана сезімі жаңғыру қажет. Халқымыздың дүние танымы және өмірлік ұстанымдары өзгеруге тиіс. Әйтпесе басқа реформаның бәрі бекер. Осы құрылтайда президент адал азамат деген ұғымды ортаға салды. Және пайымы терең адамдық қасиетті бойына сіңірген азаматтың болмысын осылай сипаттап берді. Адал еңбек етіп, адал табыс тапқан адам жетістікке жетеді, құрметке ие болады. Ұлы Абай, адал еңбекпен мал іздемек арлы адамның ісі деген. Ал арлы адам әділетсіздік жасамайды. Әр салада адалдық басты орында тұрса, әділ қоғам орнайды. Жемқорлыққа жол берілмейді. Ел мүддесіне сай шешім қабылданады. Бір сөзбен айтсақ, қоғамдағы ізгіліктің бәрі адалдықтан бастау алады. Ендеше әділетті Қазақстан және адал азамат ұғымдары ел тірегі болатын егіз құндылық ретінде әрдайым қатар тұруға тиіс. Жастарымыз масыл болмау керек. Абай атамыз екі ауыз сөзбен айтқан, сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуреттен ішіңе құлық сақтап, өзіңе сен білім мен еңбегіне алып шығар сен екі жақтап деп. Осындай мәселелер осындай деңгейде көтеріліп жатқаны, ол көп адамға бір ой салар деп үміттенеміз. Мемлекет басшысы жаңа құндылық қалыптастырудың 8 бағытын айқындады. Алдымен аймақтық нышандарды әзірлеу және бекіту тәртібін барлық өңірге бірдей етіп ретке келтіруді жүктеді. Мемлекеттік наградалар жүйесінде осы тәсілмен өзгертуді ұсынды. Президент еңбек адамының мәртебесін көтеруді назардан тыс қалдырмайды, ал адал еңбегімен қоғамға өнеге көрсетіп жүрген азаматтар аз емес. Кейбір ордендерді тарихи тұлғалар есімімен атап, осындай еңбек адамдарына берілгені, еңбектің еленгені. 42-де еңбек күні болады. Мына еңбек ері атағын да сол еңбек күнінде беру керек. Еңбектің әділ бағалануын қамтамасыз ету. Еңбек адамын қорғайтын кәсіподақтардың рөлі арту керек. Президенттің осы тақырыпқа арнайы мән беріп, еңбек адамын қастерлеуді, құрметтеуді алға шығаруы бұл көңілге сенім ұялатады. Бұдан былай қолдан жазылған қайраткерлердің есімі түрлі нысанға берілмейді.
мемлекет басшысы аномастика белгілі бір тұлғалардың туысы айналысатын іс емес, бұл мемлекеттің шаруасы деп сөзінше келеді. Президент бұған дейін Қазақстанның академиялық үлгідегі жаңа тарихын жазу туралы да бастама көтерген. 7 томдық еңбекте қателік пен кемшілік қайталанбауы тиіс деп, мазмұнына терең мән беруді жүктеді. Тарих тек өткеннің сабағы емес. Болашақты да бағдарлау үшін тарихтың дерекке сүйеніп, шынайы жазылуы маңызды. Бір сөзбен айтсақ, 7 томдық еңбекте еліміздің шынайы шежіресі толығымен жазылу қажет. Көп томдықтың тілі жеңіл, мәтіні кез келген жастағы оқырманға түсінікті болу керек. Бұл аса маңызды мәселе. Қазақстан тарихының көп томдық жинағын келесі жылдың ортасына дейін әзірлеуді тапсырамын. Содан соң ол ғылыми ортада кеңінен талқылану керек. Бұл еңбек ұлттың тарихи сана сезімін жаңғыртуға, мемлекеттілігімізді нығайтуға зор үлес қосары сөзсіз. Шекарадағы кейбір ауылдарда халық күрт азайып кетті. Қасым-Жомарт Тоқаев бұған бір кездегі аудандарды біріктіру жөніндегі шешім әсер еткеніне тоқталып, Қатонқарағай, Марқакөл және Мақаншы аудандарын қалпына келтіру туралы шешім қабылдады. Қажетті есеп қисабын жасап, қаражатымызға бюджеттің мүмкіндігіне қарауымыз керек. Тиісті жұмыстың бәрін биыл аяқтап, алдағы 2 жылдың ішінде осы 3 ауданды қалпына келтіре бастаймыз. Бұл ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету тұрғысынан қарасақ та өте маңызды мәселе. Осы мәселені көпке созбай шешуіміз қажет. Президент қоғамда жиі көтерілетін тақырыптың бірі мемлекеттік тілге қатысты пікір білдірді. Ана тілімізді дамытуға баса мән беріп, қолдану аясы кеңейіп жатқанына тоқталды. Қазақ тілін нағыз ғылым мен білімнің тілі ету үшін күш салуға шақырды. Бастысы, бұл іс айқай-шумен емес, ақылмен іске асуы керек. Мемлекеттік тілдің жағдайын айтып, шу көтеретін кейбір адамдар бұл мәселені саяси құрал ретінде пайдаланады. Халық арасында дау шығарғысы келеді. Ақырында осындай келеңсіз, ойсыз әрекеттер мемлекетіміздің қауіпсіздігіне зиян келтіреді. Мұны ашық айту керек. Себебі тіл біздің геосаяси кеңістікте саяси себеп, саяси сылтауға айналуда. Ал нақты қазіргі ахуалға қарайтын болсақ, тілдің жағдайы бұрынғыдан әлдеқайда жақсы. Мәселе тілге келгенде дау-дамай, даңғаза жасамай, тілімізді дамыта түсу үшін нақты іс-әрекетке көшуіміз керек. Сонда ғана біз табысқа жетеміз. Кино да ұлттық идеология. Дүние жүзінде жұмсақ күштің мүмкіндігін ұтымды қолданып, мәдени-экономикалық дамуға жол ашқан елдер көп. Мемлекет басшысы бұл саланың дамуына жаңаша көзқарас, тың серпін керек екеніне назар аударды. Қазір нарықта қазақ тілінде кино көбейгенімен кейбірінің мазмұны арзан туындыға айналып кеткені жасырын емес. Белгілі өнер қайраткері Азамат Сатыбалды сол үшін киноға ғылыми негіз беруді ұсынып отыр. Алма піс, аузыма түс деп күтіп отырудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Біз мәдениетті өзіміздің аяғымызбен жүріп дәріптеуіміз керек. Киноға ғылыми негіз беру керек. Кино ғылыми түрде зерттелу керек. Әсіресе мемлекеттен түсірілетін кинолар. 5 жылдан кейін біз қандай кино түсіреміз? Қандай бағытта, оны кім түсіреді, ода қандай актер ойнайды, соның барлығын біз білуіміз керек. Содан кейін кино Қыжыбек сияқты классикаға айналады. Атаманның ақыры, олардың барлығы елеп, екшеп шығарған кинолар. Елде басшылық құрамды жаңарту жұмысы жалғаса береді. Қасым-Жомарт Тоқаев бастысы жағымпаздықтан аулақ болуға үндейді. Әсіресе мемлекеттік қызметшілерді. Олардың президенттің жеке басына адалдығы мен үшін маңызды емес. Мемлекет басшысын мадақтаудан көре жұмысты адал атқарып, халықтың алдында абыройлы болу әлдеқайда маңызды. Барлық мемлекеттік қызметшілерге осыны айтқым келеді. Заң мен тәртіп бар жерде мемлекет өркендейді. Ұлттық құрылтайда сөз алған заңгерлер одағының төрағасы Серік Ақылбай халықты құқықтық ағарту ісімен айналысуға ден қойып отыр. Осы бағытта ұлттық бағдарлама жобасын дайындаған, парламент қарауына ұсынуға әзір. Мен алға заңның үстемдігін қоямын. Себебі заңның үстемдігінсіз әділетті Қазақстан болуы мүмкін емес. Әділетті Қазақстансыз жаңа Қазақстан болуы мүмкін емес. Заңгерлер ауылға, коллективтерге шығып, заңды түсіндіріп, халықтың қойған сұрағына жауап беріп, нақтылы мәселелерді шешіп беру керек. Заңды білмегендіктен мынау қаржылық қателіктерге, пирамидаларға да ұрынып жатады. Жиын соңында президент әйгілі Марал Ишанның Кенесары ханға сыйлаған Құраны табылғанын жеткізді. Құранда Марал Ишан мен Кенесары ханның мөрі бар. Жәдігерге жан жақты сараптама жасалған.
отандық және шетелдік ғалымдар Құранды мұқият зерттеген. Ол жақында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына табыс етіледі. Мемлекет басшысы Құранды қалпына келтіріп, Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне қоюды ұсынып отыр. Қасиетті бабаларымыздың қасиетті Құран кітабының елге қайта оралуы. Өкінішке орай, кезінде әртүрлі себептермен шетел асып кеткен екен. Кітаптардың ең қасиетті сол қасиетті Құран ғой. Сол қасиетті Құранмен Алла Тағала елімізге құт береке нәсіп етсін деймін. Табысқа жету үшін жоспар қол жетпес қиялық емес, нақты іске негізделу керек. Президент сөзден іске көшетін уақыттың жеткенін меңзеп отыр. Маңызды мәлімдеме, салмақты ұсыныстар айтылған бұл құрылтайда тарихи шешімдер де қабылданды. Түркістандағы кездесуде бірқатар стратегиялық маңызы бар мәселе көтерілді. Әсіресе, ел тұтастығына тікелей ықпал ететін шекаралас аймақтар, Алтайдағы Марқакөлді, шығыстағы Қазақтың қарашығындай қатонқарағайды, Тарбағатайдың етегіндегі мақаншыны қайта түлетіп, аудандарды қалпына келтіру өңірдің өркендеуіне тікелей әсер етері сөзсіз. Ал мемлекеттік аппарат өкілдерінің сана сезімін өзгерту керек дегені осы құрылтайда жариялаған адал азамат ұғымына сай келеді. Сонымен келесі құрылтай атақты хандар ордасын тіккен Сарайшық Атырау өңірінде өтеді.